Ausum keşi qayt oralmas kezbedin. Senin nurlu közderin ay, közderin. Öleng jazgım kelip durdu sol sätte öleñine oqsamaytın özgenin. Belden assa beles, beles, beles kün elesine erip ketken emespin. Bir ән салғым келіп тұрды алдыңда дүниеде шырқамаған әлі ешкім. Ұқпай жүрмін көңілімнің күйінге. Ақ қайыңдай тұрдым білем иірмей. Бибилігім келді шіркін ырғалып. Айдындағы ақ қолардың бейіндей. Ақ самалым желікпе деп жел күрсіп. Көк жиекке күн деп атты көлгірсіп. Сол бір сезім жанбай қалған жанартау жанарымнан тамбай қалған мөлдір шық. Екеуіз қосылар сарында бөлек құштар құмары үзіліп түскен жанымнан ене құстардың әні. Екеуіз айтатын әңгіме бейек, тағы да өлең. Өзіңді жаңа көргенді сүйіп, сағына бере. Сағына бере. Шарық ханымдар мен мырзалар, армысыздар, бармысыздар ағайын. Қайырлы кеш, өнер сүйер қауым. Эфирде театр және кино актерларының шеберліктері паш етілетін мәртебелі өнер телешоу бағдарламасы. Және оның жүргізушілері Балжан Бидаш, Нартай Сауданбекұлы. Сонымен біз бастаймыз. Бұл сахнада театр әлемін бағындырған актерлар. Ірісі бар, кішісі бар, үлкені бар, баласы бар. Барлығы келіп, осы жерде өнер көрсетеді. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты театр өнерін. Театрдағы ең басты тұлға актерлық өнерді насихаттау. Бұл жерге келген актерлар ешқандай сайысқа түспей, қайта жұптаса, осы сахнаны көтеріп, көркін кіргізеді. Иә, олай болса, Нартай аға, қос қатысушымызға баға беретін сарапшыларымызбен таныс болайық. Түркия елінен арнайы келген қонағымыз, түрік фильмдері мен сериалдардың продюсері Джихан Джан. Дарын жастар сыйлығының лауреаты, драматург, театр сыншысы Мирас Әбіл. Мәртебелі өнер тележобасының авторы ақын Мақпал Мұса. Қош емес. Сонымен бүгінгі сарапшылармен танысып болдық. Енді ортаға бүгінгі сахнада жасындай жарқырап, бар өнерін паш ететін жұпты ортаға шақырайық. Әзірбайжан Мәмбетов атындағы драма және комедия театрының актері мен актрисасы Әли Бидахмет және еңілік Ербол қызы. Бұл не қылған сиқыр? Бұл не деген әдемі? Иә, қош жұп. Сонымен құрметті телекөрермен, құрметті сарапшылар, мәртебелі өнердің мәртебелі сахнасында жасындай жарқырап өнерлерін паш ететін мына талантты ұл мен қызды сіздермен таныстырдық. Сіздерді алда аса ауыр 5 кезең күтіп тұр. Соған дайындала беріңіздер.
Балжан құрбыларыңыз сіздерді шығарып салады. Қошеметпен! Ал, біз бастаймыз. Бірінші кезең ол бір ән, бір спектакль деп аталады. Актерларымыз, актрисаларымыз шығып, ән ғана салмайды. Ол әннің ішіне барын салады. Олай болса, қарсылайық, еңілік Ербол қызы! Біздің залда еңілік қыздарыңыз, еңілік келе ғой. Негізінде бұл ән сайысы емес, сен актрисасың, бірақ әртісте барлық өнер болу керек, ең бастысы мен сенен сол өнерді байқадым.
Жалпы әнге жақынсың ба, ән айтатының бар ма? Иә, мен музыкалық драма театрын тәмамдадым, бірақ әкем әнші, сондықтан дарыған шығар. Ал өзің жалпы жан дүниең әншілікке жақын ба, әлде театрға жақын ба? Театрға жақын болғандықтан театральныйды таңдадым. Керемет сәттілік, ендеше сарапшылар тыңдап көрейік. Ақан серінің шырмауығы. Шырмауық пен шымылдықты аштық. Құрметті сарапшылар, сөз кезегі сіздерде. Мақпал ханым? Мен еңліктің орындауында басқаша әрең көрдім. Әрине, бұл жерде біз әншілік қабілетті сынайын деп отырған жоқ біз. Ең бастысы бір ән, бір спектакль болу керек. Еңлік осы бір күрделі әнді таңдаған екен. Оны түсінгені көрініп тұр, себебі киген киімі қазақтың қызы болып мына жерде мөлдіреп, сондай бір күрделі әнді орындады. Сондықтан еңліктің осы өнерге шынымен де сондай бір ерекше жүрекпен қадам басқанын көріп қуанып отырмын. Сіңіліме айтатын тілегім, алдыңнан ақ күн тусын деген келеді. Рахмет. Көп рахмет. Мирас. Суреткердің айтатын ішкі ойын жалпы жеткізуде мүмкін осындай еңлік секілді бір өзгеше жолмен айтуға тырысу керек шығармын. Меніңше әр адам әр түрлі суреткер ғой, сондықтан өз жаны қалай түсінеді, қалай айтады, актер адам сол жанына жатқызып осылай орындау керек деп ойлаймын. Шынымен де қарындасымызға тек сәттілік тілейміз. Жихан бей не айтар екен? Еңлік бізге қазақ өнерінен, қазақ мәдениетінен шоу көрсетті. Ұлттық киімімен сахнаға жарасып кетті. Өз болмысына сай келетін ән таңдаған екен. Оны бізге көрсете, жеткізе, сендіре алды. Әнді өте таза, әдемі орындап шықты. Жақсы актриса екенінде көрсете білді, себебі сахнаны басқару өте жақсы. Жол ашық болсын. Рахмет. Сіздерге де көп рахмет, құрметті сарапшылар. Олай болса, келесі кезекте өзінің кезегін күтіп тұрған, жүрегі лүпілдеп тұрған Әли бауырымызды шақырайық. Сахнаға қошеметпен! ...1975 жылдың күзеті. Неге екенін қайдам? Ақынынды арнайы үйіне іздеп бардым. Ол кезде Мұқағали еш жерде жұмыс жасамай, үйінде бос жатқан. Сөйттім де, ініме қолқа салдым. Әй, Мұқаш! Мен мына сенің өлеңдеріңнің құдіреттілігін енді ғана түсінгендеймін. Неге осы сенің өлеңдеріңді халқың аузынан тастамай айтып жүретін әңге айналдырмасқа? Қалай қарайсың? Ағау, мен әңге сөз жазатын ақын емеспін ғой. Ол ұзақ ойланып қалды. Мен қайталап қолқа салдым. Ақыры көнді. Сөйтіп, біріміз композитор, біріміз ақын боп, тура 31 күн жұмыс жасадық. Осы күндері 31 ән дүниеге келді. Сол күндердің бірінде Мұхаң ойлы көздерімен маған қарап, Аға, осы жазған әндеріміз ертең ұрпақтың кәдесіне жарап жатса, онда мен бақыттымын, аға. Енді мені босатыңыз. Бауырымның дерті қозып қалыпты, аға. Мұқағали ұзақ күрсінді. Әттең, сол кезде Мұқағалиді жарық дүниеде соңғы рет көріп тұрғанды білсемші. Мұхан қайтыс болғаннан кейін, мен де қатты күйзеліп, ауруханадан бірақ шықтым. Арада екі ай өткен соң, жұмысқа киетін костюмімнің қалтасынан хат тауып алдым. Мұқағалидің жазуы. Ағау, мен ғой, Мұқаш. Енді
Кездесемиз бе жок па билмейм ага. Баурумнун дерти катты асынып кетипти. Мына бир өлөңүмө көз салып көрүңүз шагыл. Сол көздө калдырган өлөң хаты эсиңе мени алгайсың экен. Нур жауып турган көктемде гүл тере барсаң бөктерге Қоңыраулатқан аспанда Найзағай шаншып өткенде Ардағым Есіңе мені алғайсың Ай, ардағым Есіңе мені алғайсың Нұр жауып тұрған көктемде Gül tere barsan göklerge Qoŋıraulatqan aspanda Nayzağay şanşıp ötkende Esiŋe meni alğaysın Qoŋıraulatqan aspanda Nayzağay şanşıp ötkende Есіңе мені алғайсың Қараша келген шақтарда Құлазып тұрған бақтарда Жапырақ жайрап жатқанда Құрайларсың сыйғаққанда Есіңе мені алғайсың Жапырақ жайрап жатқанда Құрайларсың сыйғаққанда Есіңе мені Есіңе мені алғайсың Біздің жобаның сәнін келтіріп жатсыңдар, өте керемет қойылым болды. Осы шығарма жайлы айтып кетші. Қызық сияқты өте. Енді біз ол кісілердің замандасы емеспіз. Ол кісілердің тіпті замандастары да қазір өмірден өтіп кетті көбі. Соңғы қалған осы олағаңдар шығар, енді Лұқбек аға. Сол естеліктерді әшейін архивтан қазып тауып алғанымыз ғой. Жазылар естеліктер мен туралы деп өзі айтқандай, сол кісі туралы жазған замандастардың естелігінен тапқанымыз. Соның ішіндегі осы өзіме қатты ұнайтын ән Есіңе мені алғайсың. Сол ән бір ұнан ұнайтын. Ақыры, естелік шықты. Енді неге соны біріктірмеске деген ойға келдік. Негізі бұл күнделік деп аталатын бізде қойылым бар. Соның ішінде тура осы естелік бар. Ол жерде тек қана Нұрғиса ағамыз емес, көп деген біздің ұлы тұлғалардың естелігі бар. Осы тура Мұхаң туралы. Ол жерде бірнеше әннің шығу тарихы бар. Театрға шақыра берейін барлығыңызды. Келіңіздер. Театрда көп. Али өзіңе қарап нағыз ізденімпаз, нағыз өнер адам екен көрініп тұр. Ендеше сарапшылар тыңдап көрейік. Тамаша бір ән. Бірақ екі композитордың да нұсқасында орындалды. Мирас Мырза, пікіріңізді айта беріңіз. Бүгін толыққанды бір қойылымда отырған секілді әсер қалдырып отыр бүгінгі бағдарламада. Осы Әлиге шабытың талмасын деп тілек айтқымыз келеді. Тоқтамау керек өнерде. Осы мен болдым толдым демей әрі қарай жақсы спектакльдер жасап,
жақсы актерлік образдар тудыратын үлкен биіктерге шыға бер. Тек сәттілік. Рахмет, Мақпал ханым. Бір ән, бір спектакль кезеңімізде Әлидің ерекше өнер көрсеткені сондай жүректі тебірентіп отыр. Енді мына нәрсеге тоқтала кеткім келіп отыр. Көпке жетпей жүрген, көпке насихатталмай жүрген әнді спектакль арқылы бізге сыйғып тарту етті. Астарлы түрде, астарлы мағынада. Бұл Әлидің шеберлігі ерекше өнер болды, ерекше номер, ерекше таңдаған ән болды. Рахмет. Зор рахмет. Өте әдемі пікір. Джихан бей. Ине бір әсер. Тағы да бір шығарма. Тағы да Мұқағали. Тағы да керемет өнер көрсету. Әли өте жақсы дайындалған. Бұл бағдарлама бойы қай жағынан қарамасаң да, актерлік жағынан, театрлық жағынан, музыкалық жағынан да бір ән бар спектакль кезеңінде көрген ең жақсысы осы Әлидің көрсеткен өнері болды. Алдағы бөлімдерде де бақылайтын боламыз. Өте жақсы дайындалған. Басында бір монолог тамашалап отқандай болдым. Содан кейін театрға, содан кейін мюзиклге айналды. Сахнада екеуі де өте жақсы болды. Сахнаны барлық жағынан толтыра алды. Әннің сезімін жеткізе алды. Рахмет. Жол ашық болсын. Сәттілік. Әлбетте. Сізге де көп рахмет. Сонымен, құрметті сарапшылар, құрметті телекөрермен, бірінші кезең аяқталды. Алдымызда актердің шын сыналатын тұсы монолог. Олай болса, еңілік қызымызды қошеметпен ортаға! Қараулдың қатындары сендей мүгедектен айналып өтіп. Міне. Соңыңнан күл шашып тәубесіне келер. Е? Мына сендей мүгедек. Сендей мүгедектен тек қана қарауыл емес, барша қазақ тұршыгер, қазақ тұршыгер шөкіш білет, білген соң айтады. Күн емес, күн емес. Мүгедекті өлтіру парыз болар. Бірақ күн емес. Шөкіш біледі, білген соң айтады. Шөкіш біледі, білген соң айтады. Шөкіш біледі, білген соң айтады. Не болды? А? Қайтадан жарылысып па?
Kaytadan toprakka gömülemiz be ne? Halde körden çıkkanday bolama tağı da karalı. Ha? Ne deyti? Ne deysin? Aa, deputat pa. Deputat geldi degen şey. Karauldun kadınların şeyinen aldap. Erkeklerin arak ben suaratın nağız alayak geldi demesin be. Deputat deydi. Керек жоқ. Компенсацияның да керегі жоқ. Керегі жоқ. Сен одан шамда жердің астындағы ентігіп демалып жатқан, уын жайпап, жайып жатқан ана аждаһарыңды алып кет. Ал кет. Аждахар емес дейсің бе? Ендігі. Супер бомба. Дейді. Онда сол супер бомбасын ал кетсін. Керек жоқ іштеңенің. Олар білер болса, мына қарауылда енді мүгедексіз ұл тумайды. Шөкш білет. Білген соң айтады. Біле білсеңдер, мына жарығайға күнде түнде кет. Өзінің мұңын айтатын әлгі шайтан қыз Ләйлә бар емес пе? Соның шешесінің жан құрбысы болған мен. Қарауылдың қатындары. Бердіңді. Енді бала туатын болсаң бар ғой. Ағын суға ағызып жібер. Е, ал егер тіршілік етіп тыпыршып шығуға әрекет етенді болса, онда құтқарып ал. Құтқар. Ал егер тіршілік етпей мүләйімсіп, жатып шер жалқау болса, онда тиме. Өле берсін. Тиме әрін саған. Өле берсін. Тиме. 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 Өле берсін. Мен сөйткен. Мен сөйткен. Мен өз балымды өзім өлтіргем. Мен өз балымды өзім өлтіргем. Жоқ, мен оны құтқарғам. Мен оны сол түні құтқарғам. Мына Ләйләнің шешесі бар емес пе? Егер Ләйлә қыздың мәңгілік бала бейнеде қалатынын білсе, онда ол да сол түні оны өлтірер еді. Сондықтан мен оны құтқарғам. Сен арызыңды маған айтпа. Айға да айтпа. Себебі Құдай мені аяған жоқ. Ішке біткен шарандаға жалғыз көз, жалғыз құлақ, жалғыз қол ғана берген. Мен не істеуім керек еді сонда? А? Мен өзім қорланғаным аздай, біреуді де қорлатуым керек пе сонда? Біреуді де қорлатам ба мен сонда? Жоқ, жоқ айналайын. Құдайдан жақсылық тәметін жайым жоқ. Өз жазамды өзім кестім. 20 жыл болды. Мен
karavuldun toprağın jalan ayak kezip, jırım-jırım şöküş atangam. Şındı şöküş, kor şöküş. Men 20 yıl jındın oynadım. Men öz balamdı öldürgem. Bırak men onu kutkargam. Men onu kutkargam. Jok sen onu öldürgem. Men onu kutkargam. Kolum kan. Jürekim tas. Kolum kan. Jürekim tas. Kolum kan. Jürekim tas. Kolum kan. Jürekim. Нағыз актриса екенімді дәлелдедің деп ойлаймын. Әлі ентігін баса алмай тұрсың ғой. Шығарма жайлы айтып кетші, монолог жайлы. Бұл Роза Мұқанованың «Мәңгілік бала бейне» атты барлығымызға әйгілі шығармасы. Бұл шығармадан монолог оқитын болса, қазір студенттер де, актерлер де Ләйләнің монологын оқиды. Жарығай дейтін мүгедек қыздың. Бірақ бұл пьесада Шөкіш деген кейіпкер бар. Шөкіш Ләйләнің шешесінің жан құрбысы болған. Бірақ бір айырмашылығы, Ләйләні аман алып қалған болса, Шөкіш шыдамай, баласының кемтар туылғанына шыдамай, өз баласын өлтіріп тастайды. Демек, сен қай образдасың? Мен Шөкіштің образында. Сол өз баласын өзі өлімге қиған әйел. Өте ауыр тақырып екен. Жалпы актриса ретінде қанша белестерге жеттің? Қандай армандарың бар? Әртіс болғандықтан болдым, толдым деген болмайды. Бірақ Аллаға шүкір осы күнге дейін Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбетов атындағы драма және комедия театрында актриса болып қызмет етемін, оның өзі жетістік. Керемет, олай болса сарапшылар тыңдайық, иә? Сіздерге қалай әсер етті? Мирас, бастаңыз. Мына еңлік деген қарындасымыздың бүгінгі монолог таңдауы бірінші қуантты мені. Джульетта секілді, немесе осы Роза апайымыздың мәңгілік бала бейнедегі Ләйләні алуына болушы еді. Ал бұл қыздың Шөкіш секілді характерлі кейіпкерді, басқа амплуадағы кейіпкерге құлаш салып, Зәкірді соған лақтырып, осындай үлкен кейіпкерге баруы және оны жай ғана сол Шөкіштің сөздерін сахнада айтып шықпай, Шөкіштің жан дүниесіне үңіліп, бұл жерде тіпті актер ретінде, жалпы артист ретінде құрылымын жасап монологтың, өзінің монологына жауапкершілікпен қарап, бүгін осы көріп отырған көрерменге үлкен әсер қалдырып отыр. Біріншіден осы монологты таңдауына үлкен ризашылығымды білдіремін. Рахмет пікіріңізге, Мақпал ханым. Әзірбайжан Мәмбетов атындағы театрдың актрисасы еңлік сіңіліміз жаста болса, осындай үлкен қадамға барып, батыл қадам жасап, осындай терең дейміз қой психологиялық шиеленісті рольді ойнағаны үлкен ерлік болды деп ойлаймын өз басым. Еңліктің кім екенін басында білген жоқ, шынымен де жында адамның кейпін біз сахнаға бірден шыққаннан кейін музыка басталғандағы сәттерден бастап біз түсіне бастадық. Бір спектакльді көрген сияқты сезімде болдым. Бұндай сезімге, бұндай тебіреніске бөлеген еңліктің рөлінің мықтылығы деп айталам. Өнер жолында жасаған жол жарық болса екен деп тілегім келіп отыр. Рахмет. Жиханбей, сіз? Әндік ер балауына. Еңлік сахнаға кіруі. Сахнаға кіріші. Энергиясы өте жақсы болды. Сахнаны қолданудың сахна сыртынан бастап кетті. Аксессуарлары, киімі, барлығы үйлесімді болды. Өте жақсы дайындалған екен. Монолог ұзақ болды. Ұзақ болғанына қарамастан, бір сәтке де ойыннан шықпады.
Bir kезде микрофоны қисайып кетип еді. Кәсіби түрде оны түзеп қойып, ойынын жалғастыра кетті. Ол өте жас, өте қабілетті актриса. Бағдарламадағы арулардың арасындағы ең жақсы монолог болды. Өте сәтті орында болды. Сәттілік. Рахмет. Менің есімім Джон Кристофер Бун. Жасым 18-де. Мен осы көшенің бойындағы нөмір 38-ші үйде тұрам. Үйде менің кішкентай ғана еге құйрығым бар. Ол өте таза, ешқандай ауру тасымалдамайды. Менің итім Веллингтонды біреу өлтіріп кеткен. Мен осы күннен бастап оны өлтірген адамды табам деп шештім. Мені полиция қызметкерлері ұстап алып, бөлімшеге апарды. Тергемекші болып, менің қолымнан ұстады, мен оларды ұрып жібердім. Себебі маған мені ұстаған және құшақтаған ұнамайды. Мен өте ақылдымын. Сол туралы кітап жазып, Веллингтонды кім өлтіргенін анықтауым керек деп шештім. Мен сол күні мектептен үйге келдім. Есіктің алдындағы құпия кілемшенің астынан кілтті алып, үйге кірдім. Жоғары көтерілдім, Тобиге тамағын бердім және де Тетрис ойынынан 16-шы дәрежеге дейін жеттім. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Сол кезде 2 сағаттан кейін әкем келді. Маған натурал сандарды санаған ұнайды. 2, 4, 8, 12, 24, 36, 44, 128, 244, 288, 236, 488, Кристофер. 566. Кристофер, тұншыл сұрғы. Тұншыл бол. Сенің анаң. Ол ауруханаға түсті ме? Онда біз оған тезірек дәрі апаруымыз керек, себебі оған ауруға болмайды. Мен оны сағынам. Сенің анаң қайтыс болды. Кристофер, тұншыл жүрме. Тоқташ енді бір жерде. Кристофер, тұншыл жүр, келші, құшақтайыншы. Келші, маған құшақтасқан ұнамайды. Енді бізге тамақ тігін жасап береді. Мен жасап берейін. Сен тіпті түскі асты қалай жасау керектігін білмейсің. Жақындама. Маған құшақтасқан ұнамайды. Кристофер. Маған құшақтасқан ұнамайды. Кристофер, өтінем. Маған құшақтасқан ұнамайды. Жарайды. Жарайды, мен кеттім. Мен анамды қатты сағынам. Есімде, 42 айында біз жағажайға барып суға түстік. Анам үстіне жеңіл киім киді. Сосын суға түсті, мені өзіне шақырды. Мен суға түскім келмеді, себебі киімдерімді шешкенді ұнатпаймын. Анам киімдерімді шешіп, оны бүктеп, сосын суға түсу керектігін түсірді. Мен солай жасадым, бірақ суда акула бар ма деп қашып кеттім. Анам суда ешқандай акула жоқ, сен түсе ғой деп мені қайтадан шақырды. Мен солай суға түстім, біз керемет уақыт өткіздік. Пицца жедік. Я, біз пицца жедік. Мен бірақ бәрібір Веллингтонды кім өлтіргенін анықтауым керек. Мен ол туралы кітап жазбақпын. Және де өзімнің ақылды екенімді бәріне дәлелдейтін боламын. Я, мен міндетті түрде дәлелдеймін. Маған натурал сандарды санаған ұнайды. 2, 4, 8, 36, 44, 888, 256. Я, маған натурал сандарды санаған ұнайды. Кристофер, тұншыл. Маған натурал сандарды санаған ұнайды. Кристофер, тоқта дедім мен. Маған натурал сандарды санаған ұнайды. Сен әлгі анау. Ақмақ, тергеуіңді әлі тоқтатпағансың ба? Жоқ, мен Веллингтонды кім өлтіргенін анықтайын деп шештім. Және сол туралы кітап жазбақпын. Мен жазып шығам. Кристофер, мен саған не деп едім? Керек емес жерге мұрныңды сұқпа, ешкімнің ісіне араласпа дедің. Ал сен не істеп жүрсің? Мен солай жасадым. Мен бар болғаны кітап жазғым келеді. Және де мен өзімнің ақылды екендігімді дәлелдегім керек. Маған натурал сандарды санаған ұнайды. 2, маған 4, 8, бермеймін. Ол маған керек. Маған бер дедім. Жоқ, бермеймін, ол маған керек. Кристофер, маған бер деймін. Жоқ, бермеймін, ол маған керек. Маған бер істеймін. Жоқ, керек, ол маған. Бер істеймін маған.
Кристофер. Балам, маған оңай емес, сен білесің ғой. Сен ақылдысың ғой, Кристофер. Мені кешір. Мен сені өте қатты жақсы көрем, балам. Сен мен қолымнан қатты қысып ұстап алдың, сен мені қатты ұрып жібердің. Адам біреуді жақсы көрсе, ол оған ешқашан өтірік айтпайды. Және қамқор болады. Sen bana hiç kaçan ötürük aytpaysın, her kam korsun. Demek sen beni katlı jaksı göresin. Ben seni öte katlı jaksı görem, balam. Şur, ben sağan tüskası dayanıp vereyim. Sen bana natural sandart sanağın ınlayıp. 2 4 8 12 Маған натурал сандарды санаған ұнайды. Балам, мен кешірші өтінем. Жүре ғой, натурал сандарды бірге санайық. Мен бәрібір кітап жазып шығамын және өзімнің ақылды екендігімді дәлелдейтін боламын. Сен 2 өте ақылдысың, Кристоф. 4 8 10 12 Әли, не істедің сен? Біз жылаттың ғой. Өзім дәрін сап отырмын. Жалпы, терең мағыналы шығарма сияқты бұл, иә? Иә, бұл ерекше бала. Оны былай нақты бір медицинада термині бар, оны айтпай қояйын енді. Иә, бұл ауыр естіледі, бірақ ерекше бала деп айтады барлығы. Сондай бұл біздің театрымызда негізі толыққанды спектакль. Осы бір ерекше баланың басынан кешкен оқиғалары, өмірінің саңғилы тағдырлары, қиындықтары, соның барлығын жеңіп шығатыны. Негізінде осындай адамдар, былайша айтқанда гениялар болады ғой. Сондай бір, өз саласының гении ғой бұл балада. Құрметті көрермендер, осы сәтті көріп отырған болсаңыздар, Әли ойнаған шығарманы театрға барып, толықтай көре аласыздар. Әли, сен бізге өте ерекше эмоция сыйладың, онда сарапшылардың пікірін тыңдап көрейік. Сіздерге қалай әсер етті? Негізі монолог деген бір жеке бағытты қарастырғанда көбінесе бір қиындығы, егер партнер алып шықсаң, маңыздылық соған өтіп кететін болса, партнерға онда монологтың бір мәні кетіп қалады. Бірақ Әли бүгін партнерді өзін басып кетуге мүмкіндік бермеген, таза Кристоферге негіз қалаған. Сондықтан мен бүгінгі осы көрген монологтарыма көрермен ретінде қанық болдым, жанымды қозғады. Сондықтан да жастарға тек ақ жол дейміз. Әли өзінің актерлығымен, режиссерлық бастамаларымен көзге түсіп жүрген жігіт. Мен үшін бір жаңалық болған секілді, бұл Марк Хэдденнің «Детектив Кристофер» деген шығармасы екен. Бұрын соңды маған таныс шығарма емес, шынын айту керек. Бірақ осы бір монологтан мен оқымасам да оқығандай болып отырым. Себебі мұндағы сәрекет, мұндағы оқиға, мұндағы баяндау, кейіпкердің басындағы жағдай түсінікті болды. Әли өзіне бір сондай пішімі толық кейіпкер таңдап алғанына риза болдым. Және оның характерін, психологиясын ашып берді. Әлиге рахмет айтам. Алдағы кезеңдерге сәттілік тілеймін. Evet. Bir obsesif obsesifti detektif оқиғасы. Obsesifti detektif оқиғасы менің ойымша бұл оқиға obsesifti детективтердің бастау нүктесі. Детектив Кристофер монологы.
Америкада Монк деген сериал бар. Бұл сондай-ақ обсессивті детектив оқиғасы. Түркияда Галип Дервиш телехикаясы да бар. Олардың хикаялары бір-біріне ұқсас. Әлидің ойыны маған қатты әсер етті. Ол сахнаның әр бөлігін пайдаланды, ғаламат ойнады. Оны досы да жақсы қолдады. Мен оны жақсы білем. Әли өте жақсы актер. Өте талантты. Жолың ашық болсын. Іске сәт, рахмет. Рахмет, рахмет. Сонымен, әнеміне дегенше, екінші кезеңді де аяқтадық. Ендігі кезең, поэзия, патшалығы. Қосшып сіздерді немен таңғалдырар екен, оны сахна көрсетсін. Алғашқы боп бастайтын әдеттегідей еңілік қызымыз. Қошеме! Тәңірден сені сұрадым, мама. Осы арудың құрсағына бітем деп. Мен сен үшін талай жыладым, мама. Сағынып мені өтеді деп. Мен сені жұбата алмайым, мама. Арайлы таңын атады деп. Мен бұл өмірді ұната алмаймын, мама. Бар мұны қабырғама батады деп. Бірақ мен сонда да өмірді сүйіппін, мама. Сыздайды ішімдегі жарам ғана. Мен бар мұңнан биікпін. Мама, ал сен мен үшін алаңдама. Сен мені қазаққа сыйладың, мама. Өзің бар ғажаптан қағылсаң да. Ал мен сені азапқа қимадым, мама. Талай жыл сағынсам да. Әкем тәңір, өзің ұмайсың, мама. Ал мен болсам, Құдайдың баласымын. Сен бәрібір маған ұнайсың, мама. Көздегі қарашығым.
Акберин Елгезектің «Мама» атты шығармасының орындаған еңлік. Неге бұл ондай ауыр тақырыпты таңдадым? Енді негізі бұл поэзияны бұрыннан білем. Бірақ келім болып түскелі басқа еге. Өз мамаңды сағынасың. Сондықтан осы поэзияны таңдадым. Өте мағынасы керемет екен. Өзің жалпы қай жанрға жақынсың? Мысалы, сенің айтқан әнің де кішкене мұңлы болды, оның алдында қойылымдарың да кішкене мұңлы болды. Соңғы қарағанда драмаға жақынсың, комедияға қалайсың? Комедияға күштімін. Неге біреуін бір комедиялық позитивті шығарма таңдамадың? Біз осы арнада Али екеміз келіскен болатынбыз. Яғни оның таңдаған материалдары более темпоритмге құрылған материал болса, менікі кішкене қарама-қайшы болу керек. Бір жобада сондай бір екі түрлі көңіл-күй болсын деген оймен, иә? Түсінікті. Онда сарапшылар тыңдап көрейік. Аса тағдырлы ақынның бірі біздің замандасымыз Акберен Елгезектің «Мама» өлеңі оқылды. Құрметті сарапшылар, пікірлеріңізді ортаға салыңыздар. Акберен Елгезектің «Мама» өлеңі. Шынымен де еңліктің айтатын көп ешқандай сөзім жоқ. Еңліктің Акберен Елгезекті түсінгені біздің еңлікті түсінгенімізбен көрініп тұрды. Еңліктің поэзия оқуы ерекше екен. Маған өзіме қатты әсер қалдырды. Шынымен де ақынның өлеңі осындай жан бар өлеңдерді бір түйсікпен түсінуге, осы актерлік өнердің құдіреті қандай болады дегенге бір мысалдың бірі осы болса керек. Сондықтан да тек қана өнерде жолың ақ болсын деген келеді тағы да. Рахмет, Мақпал ханым. Еңлік осы өлеңді оқыған кезде өзінің өлеңін оқып жатқан сияқты кейіпте көрінді маған. Тіпті бұл өлеңге ән де жазылыпты. Мүмкін осы әнді Еңліктің өзі де орындауы мүмкін. Бір шағын спектакль көрдім бұл поэзиядан. Еңлік бұл жерде енді актриса ретінде, артист ретінде қазақтың мөлдіреген бір қызының мұңы тағдыры ретінде көрсетті де. Ананың құдіретін, ананың қасиетін, ананың балаға деген көзқарасын, баланың анаға деген шексіз іңкәрлігін әлдейлеп оқыды. Сол себепті де бір тебіреніп кеттік. Рахмет. Пікіріңізге рахмет. Джихан бей. Evet, yine güzel bir performans. Тағы да Еңлік жақсы өнер көрсетті. Ана тақырыбы өте нәзік тақырып. Ана туралы өлең оқығанда эмоциялар өте маңызды. Ол сезімді анаға, екінші тарап сезіндіре білу керек. Еңлік өте жақсы сезіндір алды. Таңдаған өлеңін өзі жақсы көріп оқығаны көрініп тұр. Өте жақсы, сахнаға жарасып тұрды. Сезімі, эмоциялары, бүкіл жан танымен оқыды. Рахмет. Пікірлеріңіз қабылданды. Поэзия патшалығында өзінің өнерін ұсынатын Әли Бидахмет сахна сыртында. Олай болса, қошеметпен сахнаға! Да пошлите вы все! Су. Сарына сырнай. Thank you.
Сырна-сырнай, гитарада жусап дарын, дуға жасап билейді саусақтарын. Менің соңғы құдайдай жалғыз досым, мына удан келмейді жансақтағым. Көкшіл өрт боап өйткіді мақшар таңы, ұмыт болды сүйреті жақсы ортаның. Бірінші рет жырлап мен махаббатты, бірінші рет шатақтан бас тартамын. Күтімі жоқ бақта бір, мен де бірем. Қыз бен арақ жаныма мың да бірем болатынды. Бәрінен бездім енді, безбедім бе қараңғы баққа кірем. Бұрынғыдай байланып тілім мүлде, жанарыңа тұңғиық үңілгенде. Кетпейтіндей болсаң ғой басқа жанға, қайта оралып кешегі түңілгенге. Білем, білем ойыңда күдік ұялады. Рас кейде жұрт мен үшін ұялады. Ал сол бұзық жігіттей жібек болып, кім сені елжіреп сұялады? Қабағыңның қашанда жырымыңды, тастар едім жасап бір ырымыңды. Күзгі бақтай, ақырын сипау үшін, дейіп қашып саралдым бұрымыңды. Мен сенімен, жүрекпен сезінемін. Мен де мәңгі ералар өзің егім. Бірінші рет жырлап мен махаббатты, бірінші рет жатақтан безінемін. Ізгі тілекпен Сергей Еселин. Қазақшаға аударған Қадыр Мырзалиев. Рахмет, бэнд. Қадыр ағамыз Сергей Есениннің мына тамаша бір өлеңін қазақшаға тәржімалаған екен. Сіздерге қалай әсер етті? Мирас мырза. Рахмет, енді Әлиге бүгін біз таң қалып отырмыз. Бұл жігіт қай жерде қалай оқу керек, қалай өнер көрсету керек деген сұрақтардың жауабын нақты білетінін, сондай өзін дайындайтын бір жақсы қабілеті бар. Бағдарламада қалай оқылу керек өлең, Есенинді қалай беру керек, оның темпераменті қалай болу керек, орысқа кетіп қалмай, қазақ жігіт айтып тұрғанын да түсініп отырмыз. Және осы Қадыр Мырзалиевтің де жан дүниесінің жатқанын, осы Әлидің оқу мәнерінен түсіндік. Бүгін жоп жұмыр ешқандай адамның әсер алуына кедері келтірмейтін, осы бағдарламаға сай, әрбір өлеңнің шығу тарихымен, оны кім жазғанын қағаздан қарап отырмайтындай бір көз алдыңан ұсынатын, бір өте бір дайындығы жоғары деңгейдегі бір өнер көрдік бүгін. Қуаныштымыз, сәттілік болсын, шаба берсін жас тұлпарлар деп тілек айтқым келеді. Жылы лебізіңізге зор рахмет. Мақпал ханым, сіз не айтасыз? Мен бір сәт шыны керек, бір сәт тұңғиық әлемге сүңгіп кеткендей болдым. Мен Әлиді көрген жоқпын, мен ақынды көрдім. Соншалықты бір шынайы, соншалықты бір бұны қалай деп атаса болады екен, кино поэзия көріп отырғандай сезіндім. Әли мені шыны керек бұл бөлімде тіптен таң қалдырды. Мынау ғажап, мен мұндай өлең оқуды бұрын соңды көрген жоқпын, шын айтайын. Өнер Әлидікі екен енді. Рахмет. Рахмет. Жиһан бей, сөз сізде. Мен өз ісіне құрметпен қарайтын, өз ісін сүйетін актерлерді жақсы көрем. Әли сондай актерлердің бірі. Еңлік те дәл солай. Өте жақсы дайындалған. Бұл бағдарламаға өз үлестерін қосалды. Бұл бағдарламаның олардың болашақ өнерлеріне де әсері, үлесі болады. Сахнада жұлдыздай жарқырады. Өлеңді оқып қана қоймады, қолынан келгеннің барлығын жасады. Өз кәсібіне құрметі болғандықтан бар өнерлерін паш етті. Маған қатынады, жолдар ашық. Болашақтар жарқын болсын. Өнерлері маған қатты әсер етті. Рахмет. Сонымен құрметті сарапшылар, поэзия патшалығында аяқтадық. Алдымызда күрделі сахналық импровизация. Біздің бүгінгі қос қатысушымыз Әли мен Еңлік. Сіздерді немен таңғалдырар екен, таңғалдыралар ма екен? Қошемет пен ортаға!
Дәл осы жерде құрметті сарапшылар сіздерге бір қызықты мәліметті айтайын. Бұл қосшып бір театрда істейді. Бұл бірінші. Екіншіден мына сахнада иық тіресе өнер көрсетіп жатыр. Бір ұстаздан білім алған дейді. Үшіншіден бір ұстаздан тәлім алған. Төртіншіден өнерде де өмірде де қол ұстасқан ерлі зайыптылар. Мәссаған, мен кеше жаңалық болды. Бұл басында айтпаған себебіміз кішкене қалай бір сіздерге бір тосын сый болсын деген ниет болды. Ал өз жұбайыңмен өнер көрсеткен қалай екен? Қазір енді қызықтың көкөзі осы жерде болады. Ал олай болса сахналық импровизация. Сахналық импровизацияның талап тілегі мынандай. Сіздерге ұсынылған тосын жағдай болады. Сол тосын жағдайда импровизацияға барасыздар. Не істейім десеңіздер де сахна сіздердікі. Еріктісіздер. Тек бір шарты бар. Мына бендтің сүйемелдеуімен сахнаның түсі өзгерген кезде рөлдеріңіз кері ауысады. Қайда шарықтап, айға ұшып, Марсқа қонам десеңіздер де болады. Енді мен тақырыпты көрейін. Біздің редакторларымызды сіздердің ерлі зайып дегендеріңізді біліп әдейі қойған секілді. Енді қазақ болмысына менталитетке жатпайды, бірақ біз Еуропа, Америка драматургтарын сахнаға шығарғаннан кейін ондай-ондай кездесіп тұрады. Сіздер көңілдесіздер. Сіз ұрланып мына бикешке келген көңілдесісіз. Күйеуі бар. Күйеуі бар. Күйеуін сахна сыртында мен сомдаймын. Есікті қағып тұрам. Сіздер не істейсіздер? Болмайық, еш көңілдесті. Енді талап сонда енді. Дайынсыздар ба? Дайын. Сіз қашып құтылу керек, ең бастысы. Қашып құтыласыз. Мен есікті басқа енді шығатын жер жоқ. Шығасыз ба сахнаға? 19-шы да шығуым да мүмкін, шықпауым да мүмкін. Ал, дайын болсақ, іске сәт, сахна сіздердікі. Бастадық. Күйеуің жоқ па еді? Жоқ, жоқ. Қайда ол? Командировкаға кеткен ғой. Болды. Иә. Ыңғайлы жерге барайық та бір. Ыңғайлы? Қай жер ыңғайлы? Жұмсақ. Жұмсақ. Дүк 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 дүк. Дүк дүк деген болды екен. Кристина. Үй. Кристина? Кристина. Үй, жоқ дедің ғой, күйеуің қайда? Бірдеңесі ұмытып кеткен шығар. Тоқтай тұр. Ей, кім неге? Көрейін де мүмкін. Тоқтай тұр, тоқтай. Кристина. Күйеуің ба сенің? Тағы да душ қабылдап жатырсың ба? Айтпайсың ба? Кристина, тез есікті аш, мен ноутбугын алайын да кетейін. 19-шы этаж қайда барасың? Бері келші, шығып. Кристина, сен амансың? Классика жанры, шкафқа тығыл, шкафқа. Шкаф қайда? Шкаф. Мында. Кристина! Есігін жабасың ба? Жабайын, жабайын. Жап. Крис! Я, Джон! Костюмдерін десе қайтайын, мен мына жаққа. Костюм. Командировка мен киім бар. Қазір, қазір, қазір ашам. Гитаристің орнына отыра тұрайын ба, гитарист? Отыр, отыр. Бауырым, бер кел, сен көңілдес боласың. Гитарист шығарып жүрейін біз сахна. Или скрипка. 19-шы этаж лақтыра жасың. 19-шы этаж ба? 19-шы этаж енді не істейсің? Мен есікті бұзып кірем. Сен ілініп тұрсың. Есікті аш. Балконнан ілініп тұрған қыш көкем айналайын. Қайда? Былай ма? Дүк, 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 дүк. Секірде ілініп тұрады. Есікті теуіп жатырмын, сындырып ашамын. Сындырып ашуға күшің жетпейді ау, Джон. О, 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 сәл пәл. Көрінбей ме? Жәймен. Мұна кісі кім? Бұл? Мен. Гитарист. Гитарист? Е, сіздің әйеліңіз әнші емес пе? Е? Қайдалайын бұл аспан. Репетитор, репетитор. Сүйемел дейді, өте жақсы сүйемел дейді. Ән айтады ғой. Бірам, сүйемел деген бар ғой. Сүйемел деп жүр. А, сіздер дайындалып жүрсіздер ма? Я, а вот мына жігіт... Айналайын. Мен репетитормын, гитарадан үйретем. Бір гитарист емес, бір, екі, үш, төрт, бес адам отырды. Көмекшілер ғой. Еще біреу қыз. Әйтеуір қыз бар екен, шүкір әйтпесе жаман ойлайтын едім. Шүкір, шүкір. Жақсы, мен ноутбугым қайда? Ноутбук? Сіз болсаңыз біз сабақ жалғастыра берейік. Жақсы, жақсы, мен кедерлік кетірмеймін. Сүйемел деп жүрсің. Ана қыз болмағанда мен басқаша ойлап қалатын едім. Сау бол. Ноутбугім машинада қалған секілді. Сау бол. Джон, сен келмей-ақ қойшы енді. Вообще, ешқашан десең. Мен әйелім төркініне жібердім. Ааа.
Özüm жалгыз калдым үйдө. Эң сен айттың ғой телефон менен. Айттым саған. Енді? Енді екеуміз үйде жалғыз. Бірақ қайырақ жерге бармадық па? Барайық. Кем мына жерге жұмсақ не қарашы. Жұм жұмсақ. Е, саған арнай дайындап қойдым ғой бәрін. Роза қайда? Қаймақбай. Әй, Қаймақбай. Түк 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 түк. Қаймақбай деймін. Әйеліңнің даусы. Айтып па? Бірдеңесін ұмытып кетті, ұмытшақ қой. Мен бірдеңесін қалдырып кетті тағы да. Қайтып келсем. Мен есін. Қаймақбай. Мен намысым тым не, мен. Ей, тоқта. Ей, тұра тұр. Мен не деп айтамын оған? Білмеймін, өзің ойластыр. Не деп айтамын сен? Сен тұрсың ғой. Мен ойластыр. Мен клавирде отырып шығам. Так, так, так. Нянка десем болмайды? Нянка ұқсап тұрмын ба не нянкаға? Нанға сеш киіп келген киімімді. Болмайды, иә? Аха. Түрк тілінен сабақ беретін репетитор деп айтайын. Түрк тілінен? Иә, түрк тілінен. Тамам, дұрыс. Тамам. Түсінікті ме? Иә. Мен Қаймақбай аға. Evet. Насылсыңыз? Merhaba. Жеңешем есікті аша берші деп өзі. Иә, иә, білемін. Мен салып жатырмын түрк тілінен, иә. А, үйдесіздер ме? Иә, evet, evdeyiz. Иә, міне, міне. Тамамдыр. Аха. Міне айтып жатыр түркше. Насылсыңыз? Не дейді? Түрк тілінен сабақ беретін менің репетиторым, сонымен дайындық жасап жатырмын. Кедергі жасамай шығыңыздар, болды. Кірсе кіре берсін. Кедер мисіңіз, lütfen? А, жақсы. Кендісіңіз бұрада. Есіктің ақшасын кім төлейді мен? 5000-ға келсе мен? Мен дейін. Өзім төлеймін. Қашан? Жіберем. Ой, сіз ылғи төлемейсіз ғой. Жоқ, берем. Ой, өткенде анау шкафты жасатып алып төлемей кеттіңіз ғой. Қай еке? Қосып берем бірге екеуін. А? Қосып берем бірге. Бол, барыңыз деп топшы. Кетер мисіңіз, lütfen ya? Кетер мисіңіз? Кедергі жасамаңыз. Бол, бол, бол. Жақсы, жақсы. Не бақыйсың өле ya? Қожа-қожа көзіңе. Еңілік сіз аққусыз сыңарыңыздан айырылған. Күннен күнге қайғырып, халыңыз мүшкіл тартқандықтан иелері бәлкім көңіліңізді көтерер деп орнына қасыңызға қаз қосып қойған. Ә, бәрекелді. Қаз да. Жалғыз жүрсің ба? Жесірмін. Азап жесір едім. Менің әйелім жоқ. Жесірмін деп тұрмай бергейсің. Азап қолын талып кетті, тез-тез келесің ба? Келейін. Ал, қақымен бірден айтшы кім, қақыра бермеші. Аққудың дауысы қандай болады? Аққу ма? Дауысы қандай болады дейсің ба? Аққудың дауысы болмайды. Ол тек жантөрен құсап арқасымен сөйлейді. Ағрос көлде бірге жүрміз, екеуміз бірге болайық та. Болайық. Екі жардың бір бүтін болайық. Бірақ менің бір шартым бар. Қандай? Қыз жетіп алайын. Сальто лақтырсаң, бір рет свиданияға барам. Сальто лақтырсаң? Иә. Анандай рандатпен сразу. Қара. Мынау бола ма қазір? Бұл сосын бірінші сальто. Жоқ, мен шешініп жатқан жоқпын. Сальто жөнінде айтамын. Сальто дегенде мынандай ғой. Хоп. Сальтоны айыра алмайды. Кімнен бітіргенсің? Ей. О, шеме! Қаз достық Қазбектің. Жаңадан айтып жүргенсің ба? Менімше қызықты бір импровиз болған секілді. Ал өздеріңіз көңілдеріңіз толмай қалған жоқ па? Басқа бір нәрсе беру керек еді деп. Енді редакторлар бізге не береді, соны ортаға саламыз. Актер шеберлігінің бірінші курсы еске түсіп кетті. Иә. Енді абитурға қабылданып, дене зажим-зажим болып сахнаға шығып жатқан кезі. Иә. Мынау сіздерге жақсы тренинг болды деп ойлаймын. Олай болса, сарапшыларға сөз берер бұрын, ақырғы кезең алдымызда тұр. Қос қатысушымызды, ерлі-зайыпты Еңілік пен Әлиді қошемет пен сахна сыртына. Жалпы импровизация қиын болды ма? Негізінде бұндай ұсынылған жағдай болады деп ойлаған жоқпыз. Олай болатынын білгенде мен сәл ыңғайлырақ киім киініп келетін едім. Бірақ
Бирок солай болуп калды, э? Мага өтө кыйын болду. Кыйын болгон сыяктуу кишкене фантазия жетпей калды ма, э? Мен жеке өз басым шынымды айтайын, узак дайындалатын адаммын. Кез келген рөл берсе де, монолог берсе де, оган асыкпай, бүкүл реквизитин дайындап, сүйтүп. Дайындык менен жасаган нерсе. Я, я, я. Бул аяк асты келетин ошондой бир келеңсиздиктер, импровизацияларга менин айелим еңлик негизи экендирек. Еңликтин бир көрүнүштө, бир коюлумда канчама тил билетинди байкап калдык. Еңлик канча тил билесиң сонда? 4 тил. 4 так тил десе. Тилге жакын болуп турсуң ой, а тил. Я тилге жакын, өтө жакын. Урсуу жагынан калайсың, тилге жакын болсун. Жаксымын, калаймын? Эмне? Кеүнөн сура. Урсуу жагынан? Тилге жакын экенсиң дейм. Урсуу жагынан. Жок, тек гана Әлемдік тілдерді біледі, да былай отбасылық өмірде өте орынды барлық. Керемет, өте. Олай болса, сарапшылар тыңдап көрейік. Ал, Мирас Мырза, сөз сізде. Бүгінгі екі талантты қатысушыға байланысты жаңа ойымда туып отыр. Қазақта Шолпан Жандарбекова, Құрманбек Жандарбеков көп қой айта берсек алдыңғы буында. Бүгінгі... Қанабек Байсейітов, Күләш Байсейітова. Бүгінгі сіздердің қатарларыңыздан орта буында Нүркен Өтеуілп пен Айнұр Бермұхамбетова секілді міне талантты екі жастың ерлі зайыпты екеуі де талантты шынымен де бұл дәстүрдің жалғастығы бір үлкен қуаныш. Театр өнерінде осындай жұптардың болуы, бір-бірінің өнеріне бейжай қарамай, бір-бірін сахнада серіктес ретінде сезіне білуі шынымен де көңіл қуантарлық жай. Мына импровизациялық тапқырлықтарымен осы екі жұп тағы да таң қалдырып отыр. Тек риза болып қуанып отырдық. Осы сайысқа сай болды. Меніңше артық іштеңе болмаған секілді. Риза болдым. Рахмет, рахмет Мирас. Мақпал ханым. Иә, еңлік. Әли, сендердің мына құпияларыңды білмедік қой. Екі талантты актер, шынымен де ерлі зайыпты. Үлкен өнерді табысқан жандар екен, мен соған қуанып отырмын. Ал енді бүгінгі өнерде тіптен екеуі ашыла түсті. Бірақ қыз баланың ойы жүйрік қой, сезімтал, әрекетке тез көшеді. Бәлейді жетектеп отырған секілді сезілді маған. Әрекеті шапшаң, осы сахналық импровизацияда да керемет дуэт болды. Рахмет, риза болып отырмын. Рахмет, Мақпал ханым. Джейхан бей, сіз не айтасыз? Evet. Бұл бағдарламада алғаш рет актер-актриса жұбы болды. Ерекше ойын болды. Сіз түсіндіңіз ба екеуі? Хотын бай екен, қожа екен? İlk defa. Оларды танымағаныма өте қатты қуаныштымын. Өте қабілетті актерлер. Оларды таныдым. Сахнада өте икемді актерлер. Эмоциялық құбылыстар барлығы жақсы болды. Бұл жерде пікір айтудың еш қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі екеуі де менсіз. Жолдар ашық болсын. Біздік кәсіп оңай емес, машақатты іс. Жолдарында қаншама тас кездеседі. Ол тастар судай ағып кетсін дегім келеді. Кәсіби бағытта болашақтары жарқын. Келешекте қазақ кино әлемінде екеуінің де үлесі зор болады. Рахмет. Сізге де рахмет, Джейхан бей. Сонымен мінекей сахналық импровизацияны да бітірдік. Алдымызда ақырғы айналым, ақырғы кезең, образдар ойыны әдеттегідей бастайтын Еңлік Ербол қызы. Ақырғы кезеңнің талабы мынандай. Сіз мына ертегіні оқисыз. Мысық пен тышқан ежелден ақ бір-біріне өш бопты. Бір күні мысық іздеп барып тышқандарға жар салады. Бұдан былай араздықты қой алық. Тату тәтті өмір сүрелік. Сол үшін біздің ауылға келіңдер, құшақ жайып қарсы аламыз, сый сияпат көрсетеміз дей. Бастай бересіз. Сіз дәл қазір аудармашылар аударып үлгермеген түрік телесериалын дубляждап отырсыз. Бастаңыз. Ақыр сөйлей алады екенсіз, көрейік сіздің қаншалықты дәрежеде. Tamam, şimdi ben size çevireceğim. Ben Türk ve Kazak çevirim yapan insanım, tamamdır. İşte az biliyorum ama işte... Ayağa sağılışın kadar gerek bakmalı, al göreyim. Ben ve
they're going to have a very big trouble because they don't want to live in one city. So then here's one cat. Kim şunu senin Japonca'yı söylüyor gereken. She's on the ear. She goes again, goes again. I shall. Oh, she's a dee. She's out there. He's out. Girls out there. She's out. Girl, girl, you're the dog. And she's all the silly. Says автобус дагы кондуктурсуз. Мысык пен тышкан ежелден, ежелден бир, ежелден дейм бир мемлекетте өмір сүріп, бірақ бір күні бір мысық шығып тышкандарға айтыпты. Hey, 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 тышкандар, бір әулетте өмір сүрейік, дос болайық, тұр, үлкен мысыққа орын бер, дейді екен. Қария, ақсақалсыз. А, көбік сөзді судай сапырып, тышкандардың дәлебесін қоздырған дейді, қоздырған дейді. Соң мысық кетіп қалады. Ах, тышқандар жиналады. Үстіңізде 30 килограммдық салмақ 95-ші қабатқа көтерілдіңіз. Баспалдақ бәле. Аллай. Қайыңдар әлі де артың кү. Мысықтар. 4 жасар баласыз. Ну. Мысықтар. Енді бір жерде өмір сүйіксі. Бір мемлекетте өмір сүріп, бір жерде тату-тәтті болайық. Оған мысықтардың. Сіз өзіңіз тышқансыз. Тысқаққан қартышқандар, қандарын айтып қойыңдар, әлі де артын күтіңдер, мысықтардың алдатқан айласы шығар. Еңілік ер бол қызы, қошемет! Өрге салса да, еңіске салса да ентікпейтін сәйгүліктей болдың. Ал еңілік қызымызды сахна сыртына қошеметпен шығарып салайы. Түрлі кейіпкерлерді керемет сомдаған еңілік, еңілік келе ғой. Қиын болып кеткен сияқты өзіне, иә? Жоқ, керісінше. Осы, иә, өте қатты ұнады. Осы сайыс. Қай кейіпкер саған қиын болды? Маған қартты сомдау қиын болған шығар. Енді 95-ке жеткенде бірақ білесің ғой, оның қандай екенін. Ой. Жарайдынша, сарапшыларды тыңдап көрейік. Күшті. Әйбет. Көзінің көрмейтінінің өзін ойынға алып, жаңа 90-дағы қарияны ойнаған кезде мына оқығаны, мәтінді. Мен отқа да, суға да салып жатырсыз, бәрінен шығып отыр ғой енді. Бұдан артық не керек актер үшін? Сондықтан тек жақсылық тілеймін. Баса берсін алға. Бәрекелді. Жана берсін баға. Рахмет, Мақпал ханым. Еңліктің бойындағы мынау тектілікпен қатар өзінің харизмасы бар екен. Уыстан сусып шығып кеткен шабақ балықтай жүзіп кетті ғой. Бұл еңліктің шеберлігі. Біз керемет, керемет, тағы да керемет дейміз. Рахмет. Рахмет, Мақпал ханым. Жиған бей, қорытындылаңыз. Evet, görüntü oyunu. Aslında gözlem oyunculuğu. Образдар ойыны бақылау кезеңі. Өмірде байқаған дүниелерін осы жақта көрсетеді. Практикалық ойлауын, өмір тәжірибесін барлығын қолданады. Өте жақсы болды. Бұл жарыс ретіндегі бағдарлама болғанда, еңлік финалға шыққандардың бірі болар еді. Рахмет сізге. Рахмет. Бәрекелді олай болса, еңлігіміздің асыл жары, сахна сайып қыраны, Әли Бидахметті қошеметпен ортаға! Кейде үйлеріңде таланттар тартысы болып қалмай ма? Жоқ. Тек сахнада. Тек сахнада ма? Бәрекелді, мысық мен шыққан деп ақырын бастайсыз. Шартты білесіз. Жұбайыңыз өтті. Мен ортасында сізге әртүрлі тапсырма беремін. Көзіңіз жетеді ғой? Жетеді. Ал сіз Ұлы Отан соғысында партизан жасағында жүріп,
Nemis faşistlerinin koluna tüsüp aldınız. Olar sizde orup soğukta ayamadı, kıynadı. Yendi son sözünüzde ait kızıp koyup atayın deyip tır oğanız. Mısık ben şıkan ejelden ak bir-birine öş boldı. Bir günü mısık izdep barıp şıkandarga jarsalat. Bulan bulay arsızlıktı koyalık. Tatu tatu ömür sürelik. Sol için bizden aulga kelmeñder. Kuşak jayıp, keliñder kuşak jayıp karsı alamız. Siz siyapat körsetemiz. Siz sakalsız. Sonda mısıktın sözüne elgip algan jas tıkkandar mısıktın jaulık rayından kaytıp otur. Rasında da tatu tatu bolganımız jön. Sakırıp ketti koy. Көңілін қалдырмай, барайық деп қосын ат. Кульминация, едігенің қаранарға ашуланатын сәті. Қош келдіңдер, ағайындар! Мына үңгірге кіре беріңдер, бұл біздің үйіміз! Деп өзі бастайды, шығандардың бәрі кіріп болғандан кейін, мысықтар үңгірдің аузын бекітіп тастайды! Сіз қыз жібексіз. Е, аңқаулар! Амалымызды асырдық па? Тышқан, мысык. Қазір мен мына жебені атам, жебе қай жаққа қонат, мен соны таңдайым. Немесе мысық, немесе тышқан. Соны мен көрелік. Жәңгір алдындағы махамбетсіз, хан емессің. Хан емессің, қасқырсың, қасалбасты басқарсың. Ей аңқаулар, амалымызды асырдық па деп. Тепсің деде, мысықтар лап қояды, сол арада тышқандарды қырып салады. Ал кәрі тышқандар аман қалады, содан бері бәрі таппаған ақылдың кәрі табады деген. Миллион доллар ұтып алдыңыз. Ей, ес, мен ұттым, мен ұттым. Естейсіңдер ме? Әй, мен ұттым. Әй, тышқан, мысық тыңдаңдар, мен миллион доллар ұттым. Ой, аңқаулар, амалымызды асырдық па? Миллион теңге екен. Миллион теңгеде ақша ғой. Әй, қазір деген, әй, бір миллион теңге ұтып алдым ғой мен, тыңдаңдар. Ей, мысық, тышқан, сендерден ақша жоқ па? Мен де көрдім. Сөйтсеңіз сіз алданыпсыз. Ей, мысық, тышқан, ежелден ақ бір-біріне еш болды. Ақмақ болғаныңыз үшін күлдіңіз. Ей, ақмақ болған басымай, Малер айтпақшы. Бір күні мысық іздеп барып, тышқандарға жар салады. Алданып қалдым ғой мен. Аса тартысты футбол ойыны жүріп жатыр, телекомментатор. Е, кәне, мына жақта байқап тұрсақ, мысықтар мен тышқандардың командасының арасында керемет ойын болып жатыр. Бұдан былай арсыздықты қоялық, тату-тәтті өмір. Гол! Е, гол! Міне, көріп тұрмыз, тышқандар мысықтардың қақпасына гол соқты. Дәл осы көңіл күйде ары қарай жалғастырамыз, кәне. Ойын ары қарай қызуда, міне, оң қапталда тышқандар жүгіріп барады. Ұйқысы кеп жатқан сәби. Мысық мен тышқандардың ежелден ақ бір-біріне еш болмапты. Бір күні мысық... Әли Бейдахмет! Еңілікке есе беретін түрі жоқ. Құрметті сарапшылар, ойларыңызды жинақтай беріңіздер. Мен Әли Батырды сахна сыртына қошеметпен шығарып салайын. Ал, қошемет! Ситуациядан сәтті шыққан Әли ұлдарыңыз келе жатыр. Әли, мәссаған, мен таң қалдым бар ғой. Барлық кейіпкерді 100%-ға керемет орындап шықтым, ондай ұқсамай қалды деген жоқ. Қатты мақтап жатқан сияқтысыз. Жоқ, маған енді ұнап тұр ғой, не істеймін. Көрді, көрермен де көріп тұр енді. Көргенбіз айтып тұрмыз ғой. Бірақ ішінде қиын болған кейіпкер болды ма? Иә, анау кішкентай ұйқысырап жатқан сәби деген қиын болды. Өзім балам болса да, енді оның ұйқысырағанын көрген жоқпын әлі. Үлкен адамдардың ұйқысырағанын білемін, бірақ сол сәбидің ұйқысырауы қалай болатынын түсінбей қалдым кішкене. Сәбиді ғана кішкене салмай қалған сияқтымын, басқасы керемет. Онда сарапшылар тыңдап көрейік. Мирас Сәбір. Әлиге көмектесетін тышқанның тарихы кішкене актердің санғырлы ашылуына қатты мүмкіндік бермейтіндей көрінді бүгінгі текст мәтін жағынан. Бұл енді мәтін тұсап тұр дейсіз ғой. Мәтінді кінәлап жатқан жоқпын ешкімді. Менің көргенім бойынша актер жұлқынып тұр кермедегі аттай. Ал соған мына алдына баспалдақ болып отыратын жаңа сіздің аузыңыздан шығып жатқан осы мәтіндік мәтіндер сол Әлидің мүмкіндіктеріне қарай сай келмей жатқан секілді әсер болды. Алдағы уақытта ойлағаным ғой, осындай актердің
mümkündügüne odan beri eki üşesi esik açıp beretindey mätindärdi karastıruu kerek sekilde. Mindet türdü redaktorlar eskere. Usun süretinde aytıp jatkanım. Şunu men de riza bolup otırmız. Rahmet ülken. Rahmet Miras Mirza. Makbal hanım. Endi bul obrazlar oyunu degen özü oydu da boydu da kızdıratın alan koy. Tipti bunu alaman bäyge dep atasak da bolat. Bul jerde Ali'din otqanı ol mätinde oynata bildi jaña mısık pen tışqanın taqırbında. Ütkene mätinde oynatu kez kelgenin kolundan kelmeydi. Jaña Jibek bol degen kezde ne mısık ne tışqan degeni bir keremet otumdu şeşim boldu. Men soğan riza boldum. Rahmet Ali. Rahmet. Cihan Bey. Evet Ali. Ali jalp alganda bizde sen osu kasıp üşin dünyaya kelgen ekensin degen söz var. Ali de osu aktörlük öner üşin jaralganday. Kürmetpen karaydı. Gerçekten bu meslek için doğmuş. Osu bağdarlamağa köp eñbek isindi. Öte önerli. Baklau kabiliyeti. Barlığı öte jaksa. Söyleyetin söz tabalmayı otırman. Bolaşağı jarkın bolsın degin gelet. Rahmet. Öte jaksa pikir aittiñizdar. Sahna sırtında ekeu kol ustasıp kuanıp turgan şıgar. Sonumen, kürmetti sarapşılar, mineki 5 kezeñdi de awır, kızıqtı kezeñderdi artka tastap, biz bağdarlamanın аяғына жақындадық. Құрметті телекөрермен, экраннан алыстамаңыздар. Сонымен бүгінгі хабарымызды да тәмамдадық. Үлкен тамаша өнер көрсетілді. Қош шықты. Қошеметпен ортаға шақыратын кез келді. Олай болса, ортада Әли Бидахмет және еңілік Ербол қызы. Өнерлеріңіз өрге жүзсін. Әли, еңілік. Ақиқатында біз басынан бастап сіздердің бір жануя, бір отбасы екенін айтуымызға болатын еді, бірақ сәл қызық болсын деп, мына сарапшыларға тосын сый болсын деген ниетпен ортасында бірақ айттық. Мінекей соңында жұп болып келіп отырсыздар. Сіздерге көп рахмет. Мәртебелі өнер сахнасында өнер мәртебесін көтердіңіздер. Ал өнер мәртебесі сіздерді шарықтау биікке көтере берсін деген тілек. Хабар агенттігінің атынан және мәртебелі өнер жобасының атынан сіздерге естелік мынандай әдемі сыйлықты ұсынғымыз келеді. Мына жерде аты жөндеріңіз жазылған. Көп рахмет. Құтты болсын. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық. Алдымызда жалт-жұлт етіп от шырақ. Әнеміне бақ қонардай боп тұрақ. Жалпымақтап жаны қалмай жатса да. Ешкім бізді жұлдыз емген жоқ бірақ. Ешкім бізді şimdi zengin çoğulara aldığımızda jalşıl tedi bot şırak annemine bak konarday bop durak jalpım ahtam janı kalmay jatsa da eşkın bizde şimdi zengin çoğ bırak eşkın bizde şimdi zengin çoğ.